Сол үчүн урматтуу агайын, бул кабр акыйкат нерсе. Кабрде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде келеди. Кабр жаннаттын бакчаларынын бир бакча дейди. Немесе дозактын шукурунан бир шукур дейди. Башка эч нерсе жок экен да. Э, ниғметке бөлүнөсүң, Кудай сактасын, немесе азапка бөлүнөсүң. Үчүнчү бир жагдай. Адам эгерде жанагындай мусулман Аллага ыйман келтирди, бирок күнөөсү себепти кабрде азап болатын болсо, артында жасаган изге амалдар болсо, жанагындай изге салихал урпак, неме салган мештери, салган жолдору, хайд ихсандары булай айткан убакта өз өмүрдөн өткөн менен жалгасып жаткан изге амалдар болотун болсо, сол изге амалдар аркылуу кабрдеги жагдай жаксара деген урматтуу агайын. Бирде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде келеди, кыяметте бир адамга айтады экен Алла Таала: "О Раббым, мен мына амалдарды жасаган жокмун ғой. Мынау дәреже, мынау деңгей, мынау нығмет маған қай жақтан?" деген уақытта артында қалған ұрпағың сен үшін жасаған, сен үшін тілеген жарылқауының себебінен деп айтқанда. Сол үшін біздің артымызда қалған ізгі амалдар біздің қабірде жағдайымызды жақсартады. Жақсы болса, одан да биік болады, құрметті ағайын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді ғой. Адам қайтыс болғанда артынан үш нәрсе барып тұрады. Қалған амалдың барлығы мына өмірмен үзіледі дейді. Біріншісі білім. Білім алып, білімге амал етіп, Алла үшін сол білімді шәкірттер тәрбиелейтін болса, міне сол. Анау көрсін, мынау көрсін емес, Алла разылығы үшін істеген болса. Екінші мәселе ол дүние. Бай болса, немесе де сол бай болмаса да, сол ізгі амалдарға мешіт, жол, көпір, халықтың игілігі үшін жасалатын амалдарға атсалысқан болса, бірақ анау көрсін, мынау көрсін, қожа көрсін емес, Алла үшін істеген болса, не міне соның сауабы артып тұрады екен да, ар жақ азық бол танып тұрады екен. Жағдай жаман болса, жағдайын жақсартады, жағдай әдемі болса, одан да қатты өсіріп жібереді. Бағана хадисте келген секілді. Үшінші нәрсе, артына дұға қылатын ізгі салихалы ұрпақ, құрметті ағайын. Біз айтамыз, бала тәрбиелеңіз. Әрине, біз мына өмірде жүрген уақытта бала шағамыздың жағдайын жақсы болуын қалаймыз, бәріміз қалаймыз. Ол қиналмаса деп қалаймыз. Құранда келеді, артымыздан балдарымыздың жетім немесе ештеңкесі жоқ бір мұқтаж болып қалудан біз қорқамыз да. Барлық адам қорқады. Бірақ білейік те, біз қорққанмен, сіз бен біздің және біздің бала шағамыздың иесі Алла Тағала емес пе? Сол үшін үшінші нәрсені біз баламызға Құдайын танытатын болсақ, бітті. Құрметті ағайын, ол бала бізді құрметтейді. Ол бала біз өмірден өткен уақытта біздің артымыздан айына жылына емес, күнде тұрып тахаджуд намаз оқып, әр оқылған Құраннан кейін, әр оқылған намаздан кейін дұға етеді. Құрметті ағайын, қарапайым мәселе, ауруханаға түсіп қалса, Құдай сақтасын, артынан ешкім келмесе, апарып тастады, шығарды, кеп алып кетті, қалай күйде боласың? Немесе күнделікті келіп жағдайыңыз сұрап тұр, азанда келеді, әбітте келеді, ана балаңыз келеді, мына балаңыз келеді, ана қызыңыз келеді, әпкеңіз, ағайын туысқаныңыз келіп жағдайыңыз сұрап, бір бірінен өтіп тұр. Мысалы үшін қызметте дәрі дәрмеңізді алып келіп, тамағыңызды алып келіп, көңіліңіз аулап тұр да, қайсысы жақсы? Адам білеміз, адам былай жай уақытта барып көңіл сұрағаннан гөрі қиналып жатқандағы көңіл сұрау екеу екі бөлек. Адамның басына қиындық түскенге жағдайын барып сұраңшы, ол мына күліп жүрген сияқты болмайды, ол оның жүрегінде қалып кетеді. Өйткені қиналып жатқан уақыттағы көмек, жай ғана жылы сөздің өзі, құрметті ағайын, ол бағасыз нәрсе. Сол үшін бұл жай ғана теңеу, бір ұқсас емес бұл. Ал қабірде ойлайықшы, біз жағдайды білмейміз ғой. Біздің өзіміз қандай нәрсемен бітетінін білмейміз, құрметті ағайын. Сол үшін өзіміз жақсы амал жасайық, ұрпағымызды имандылыққа тәрбиелейік. Бұл ешқашан бізге жамандық алып келмейді.